Каспий жағасындағы қала қауіпсіздігі 700-ден астам бейнекамера арқылы бақыланады. Әрқайсысы 2 шақырым қашықтықта түнде де анық көруге мүмкіндік береді. Тәртіп сақшылары жол ережелерін бұзу деректерін сол мезетте біліп отырады. Мемлекеттік номер қарау арқылы кез келген автокөліктің және оның иесін жедел анықтайды. Бұл өз кезегінде көлікті ұрлап әкету немесе тонауға қатысты қылмыстың ізін суытпай ашуына өз септігін тигізеді. Вот сейчас мы видим дорогу 15-го микрорайона возле ЦОНа. Из-за загруженности мы направляем туда экипаж, чтобы он контролировал дорожное движение. Бір ай бұрын Ақтауда 127 бейнебақылау камерасы болды. Қазіргі уақытта тағы 600 құрылғы көше қиылыстар мен тұрғын үй аулаларға қойылды. Барлығы бірде сандық үлгіде. Аумаққа 360 градуста шолу жасап, қатты жылдамдықпен келе жатқан көліктің номерін тасқа таңба басқандай көрсетеді. Теперь у нас более 700 камер. Жедел басқару орталығына қарасты бейнебақылау камерасының саны 700-ден асты. Енді әкімшілік заңбұзушылықтар мен әртүрлі қылмыстың жолын кесуде еш кедергі жоқ. Күні кеше толқын шағын ауданында жол апатын жасап, қашып кеткен көлікті 15 минутта қаланың басқа бөлігінен таптық. Жаңа бейнекамералар әзірге пилоттық режимде жұмыс істеп тұр. Сәуір басталғалы бері бірнеше тонау дерегі жедел ашылып, кінәлі тұлғалар қолға түсті. Айта кету керек, Ақтауда көпқабатты үйлердің подъездіне 1649 бақылау құралы орнатылған. Бұл құрылғылар да полицейлердің қолын ұзартып отыр. Әр қалаша тұрғындар үшін қауіпсіз бола түсті. Теперь мы живем спокойно, порядок. Қазір жағдай тынышталды деуге болады. Бұрын түнгі мезгілде үй алдына бейтаныс біреулер топтасып, дарақы сөйлеп, мазан алатын. Бақылау құралы тұрғанын көргесін басқасын айтпағанда, көршілерімізде темекі тұқылын қоқыс жәшігіне тастайтын болды. Немере бағып отырмыз, солардың қауіпсіздігіне алаңдаймыз. Бейнекамералар қаланың барлық жерінде болуы керек деп ойлаймын. 1 сәуірде үй подъездінде тұрған велосипедтің ұрланғаны жайлы хабарлама келіп түседі. Полицейлер сол маңда тұрған бейнекамера жазбасын көрген бойда 1 сағат ішінде күдіктіні қолға түсірді. Жалпы өткен 3 айда 50-ден астам қылмыс жедел ашылып, 7000-ға жуық әкімшілік хаттама толтырылған. Талғат Исламұлы, Ренат Досалиев, Ақтау, хабар 24.